Қарасай ауданына қарасты Жалпақсай ауылындағы тұрғын үйде газ баллон жарылып, бір адам көз жұмды. Оқиға 18 қыркүйекте сағат кешкі 5-тер шамасында болған. Үйге газ пеші былтырғана қойылыпты. Арнайы газ мамандары келіп тексеріп кеткен. Апаттың себебі әзірге белгісіз. Үйде 60-тан асқан ерлі-зайыпты тұрған. Марқұмның әйелі апат болған күні үйде болмағанын айтады. Жарылыс болған сәтте екі адам үйге тоңазытқыш алып келген. Олар жүкті көтеріп үйге кіріп келе жатқанда газ жарылып, бірнеше метр жерге лақтырып жіберген. Апат салдарынан көрші төрт үйдің терезесі шағылып, үй ішіндегі есіктердің топсасы ажырап кеткен, ал бір үйдің қабырғасы құлап қалған. Сегодня в ДЧС Алматинской области поступило сообщение о том, что в двухэтажном жилом доме Төтенше жағдайлар департаментіне Қарасай ауданындағы Жалпақсай ауылында газ жарылу бойынша ақпарат түсті. Оқиға орнына арнайы жасақ жіберілді. Жарылыс салдарынан терезелер сынып, қабырғалар қираған. Апаттан 1957 жылы туған ер адамның денесі табылды. Ал көрші үйдегі балалар мен тұрғындардың жағдайы жақсы. Апат болған жерде төтеншеліктер мен полиция қызметкерлері, газ мамандары және медицина қызметкерлері жұмыс жасауда.